Қазіргі заман еңбекпен өз жолын табатын уақыт. Жәнібек ауданындағы бұл сафари жас кәсіпкерлердің бастамасы. Олар бизнеске ерте араласып, қызмет көрсетудің жаңа деңгейін көтеріп келеді. Бұл кездесу ашылған нысан емес. Жас кәсіпкерлер өз жобасын жоспармен, жауапкершілікпен бастаған. Әр бұрышы, мәзір, әр қызмет түрі ойластырылып құрылған. Мұнда тек ас ішіп қана қоймай, тынығып, отбасын немесе достарыңызбен уақыт өткізуге жағдай жасалған. 1 наурыздан бастап қызу жұмысқа кіріскен дәмханада қазіргі таңда 10-ға жуық қызметкер жұмыс жасайды. Bon дейтін өзім бауырол жұмыс істеп жүрген кезде дос балам екеуміз идея лақтырып осындай бірге ашайық, бірге кафе ашайық дегендей. Өзіміз бірінші доставкалық жұмыс істеп жүрдік үйдің ішінде. Ең алғаш үйде ашылды. Содан кейін осы кафемен ремонт жасап бастап кеттік. Бұл идея негізі антикафе жасайын ұттық. Одан кейін жайлап ой мен ой қосылып кафе ашылдық. Кәсіптің алғашқы қадамдары оңай болмаған, бірақ жас кәсіпкерлер мойымаған. Олар күнде үйреніп бірге өскен. Қазір олардың ісі көпшілікке үлгі. Үйден тапсырыс қабылдаумен басталған шағын кәсіп аудандағы сұранысқа ие дәмханаға айналған. Біздің алғашқы кәсібіміз осы, алғашқы кәсібіміз. Жалпы алғаш кәсіп ашудағы тәжірибеңіз ретінде белгілі бір қиындықтар болды ма осы мейрамхананы ашу барысында? Иә, әрине. Қандай қиындықтар болды? Басында біз дейтін енді доставка жасаған жөнінде үйде жасап жүрдік. Ешқандай вытяжка болмайды енді. Үйдің ішінде жасап жүрген кезіміз болды. Өте қиынға соқты енді. Майдың несі дейтін ауыр зат. Осының барысында енді ремонттардың қиындықтары болды. Анда жауып, мында жауып. Сондай бір кезеңдерде болды бұл сменеке емес деп тастап кететіндей бір сезім болған жоқ па? Ойлар күнде болады, кухняда жүрген адам, ойлар күнде болады. Артын тастап кетіп қалу, бірақ бұл кухня енді өзім қатты қызығамын кухняға. Интересный тамақтар дайындау, приготовление, процесстер өте қатты қызық маған. Сол үшін қаламын енді. Жалпы жас болып бизнес бастау қиын ба? Бастап кетсең оңай жалпы. Оңай дегенде оңай соқпайды, енді арын қиындықтары болады оның әрбір. Әр адамның өзінің қиындықтары болады. Үйренісіп отырық қой. Жалпы тапсырыс көп түседі ма? Мұнда келушілер саны қалай? Тапсырыс көп түседі, Ең алғаш доставкамен жұмыс жасаған кезде күніне неше доставка жасап жүрдіңіздер? 50-100 арасында. Осы ауданның ішінде? 50 арасында осы 50-100-ге жетпейтін бар. Ең жиі сұранысқа ие тамақ қандай? Бұл ауданға паста бірінші рет келгесін паста көбірек беріп отыр қазір. Өзінің фирменный тамақтарым бар, утиный филе дейтін. Тоже жақсы алып отыр. Бірінші ойлағым негізі дисциплина. Мен өзім спортшы болғанмен дисциплина қатты мән беремін. Бірінші дисциплина қойып, потом жаймен ақша дейтін ол өзіміз келеді. Ақшаны тек үнемді жұмсау керек, үнеміз жаққа жұмсау керек деп ойлаймын. Бірінші таңертең ерте тұрып, жайлап өзінің қызығушылығымен, мысалы, бір затқа қызығама, сол затқа қуылса, бір затпен до конца жетеді деп ойлаймын. Әрбір адам жетеді деп ойлаймын. 21 жастағы жас кәсіпкерлер еңбекке бейім, әрқайсысы өз ісін сүйеді, бірақ осы істен үлкен тәрбие көрінеді. Адалдық, еңбек, талғам және сенім. Бұл жай қызмет көрсету нүктесі емес, бұл жастардың өз туған жерінде жасап жатқан адал еңбегі. Жастардың кәсіп бастауына кедергі жоқ. Ең бастысы ниет пен еңбек. Жәнібек ауданынан Мейрамгүл Сәрсенғалиқызы арнайы адал еңбек бағдарламасы үшін.